мен бүгін сондай толқулы күндемін. Өйткені мен қазақпын, мен таулықпын деп мақтанышпен айталам. Өйткені Мұқағалидай ағиық ақынымызды өмірге әкеп, сондай туған жердің топырағынан жаратылған жанның біреуі менмін. Сондықтан Мұқағалидың аруағының алдында жаңадай басым дейіп, мен осындай ұсынысыма ат салысып, менің мына студенттерім, яғни инженерлік факультеттің бірінші курсының студенттері ат салысып, менің идеямдарымды жалғастырып, өздерінің үлкен бір құлшыныстарымен осындай бүгін кеш әзірледі. Соны сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Енді мүмкін болса, барлығымызға да артықтық кетпес деп ойлаймын. Бір 15 минуттық видеороликті көруге шақырамын. Сосын арқасында аудандық газеттерде жарық көрген. Содан Мұқағали шығармалары 1960,
1973 жылдары үздіксіз бастағызды. Бұл жылдары ақынның қазақ поэзиясының бейік шыңына көтерілген уақыты деп санауға болады. Ақын тұрмыс тауқыметінен тарта жүріп, ақынның ақындықта атаққа емес, ардағына деген байламды беріп ұстап, шен жетпенге де лауазым атаққа да қызықпаған. Мұқағали Мақатаевты қаламқас, қарлығашын келдің бе, дариға жүрек, аққулар ұйықтағанда өмір дастан, тағы да басқа жыр жинақтары толған. Бәрімізге де белгілі. Олай болса, поэмадан үзіндіден көріністі ТМ 103 штабының студенттерінің орындауында тамашалайық. Қаншама адам, қанша шырша өстіген, құлады екен, жетім көлге қараудан шаршамаған. Қанша киіп қалды екен сай-салада, қанатынан үзіліп ән замала, қаншама қу кетті екен аңсағаны. Бала жатыр төсекте албыраған, тамыздың маужыраған, тауанау шымылдық салбыраған, бала жатыр төсекте күйіп жанып, баласының анаудыр күйен бағып, қайдағы бір қадыге сұрқа ойлар, мұйын қарып барады, мұйын қарып. Тұрсаңшы, еткен жатсың санасы жаратылған, манағы тәуіп жалдың айтқан сөзі, ұмытылып кетті ме санатыңдан, айналаян, аққудан қанатына, қайте, ол да қалып болады. Атырай, қалай барам, қалай барам, атармын аққуысты қалай ғана, айдының аққулары ұйықтағанда, өрген мал өскен шырша байлаған, барлығы қасетке қарайлаған, мен қалай қасетке оғатамын, бармаймын, бара алмаймын, қалай барам. Адуынды жан екен алған жары. Жалғызылдан артық па, жалған бәрі, балам өлсе бақыттың керегіне, топан су басып кетсін қалғандарын. Перзент сұрап, несіне армандадың. Құрысын, онсыз сенің жанған бағын. Мылтық дәкен, аттетте, жалған бәр. Қаз-қазан, бұл-бұл. Шошымай шолжан өскен батырларым, аналатыр шыршаға жақындады. Көзі тұрған бейбағым, тоба-қоба. Білмей қалды, мылтықтың, атылмағын. Көздің алды, көпті дүн, ақыл жарым, білмей отыр жаңағы тыныштықтың, сүт ұйыған тегешін, сапырғанын. Жетім көлдің басында жылқы жатқан, дөңге шығып, қарып тұрған жылқы баққан. Апырай, апырай, бұл кім болды таңызда әден, көргенсіз көл басында мұрты қаққан, құстардан зәреп тұнышыр. Мұлтықты атарлықтай көргеткер, апырай, жоғырды ғой елде жоғы. Бұл маңнан адам емес сұрадағы бір табайын құрылымын. Қарғылы бар қазапқа құрық бенен, ұн тұлса қалай дәріп қолын. Жөн бұлар ақыстыр сұрағаны. Эй, кімсің? Түрісің бе? Жаның бар ма? Аққуды неге атасын арын бар ма? Тастағын қаруында келгін бері, келгін бері кеудіңде жаның бар да. Байғыз әйел үн-түнсіз жылап тұрды. Қарсың үлі бензең ғып құлап құрды. Қолындағы мұлтығын құлаштап кеп, бөгелмей, жетім көрде бақтырды. Қартқа қарай ақырын аяндады. Ой, болмады ой, қасиет келді өнден сұрғады ой. Тәуіптің айтанының бәрі өзіріп, мен атта қайда ола құлшаны ой. Аттамын қайда ола тағатылда, білмеймін бағаттың ба, сұраттың ба. Аққуға кезендерде мұтығымды, тұм көрсіп саусағында қанаттың ба. Әлік боп, арқалсып сұрғайыр мен, жоқ, ата, жасамады оңдайды мен. Жасымнан естігенім қатын еді, әйтеуір аққуат барып құрылғайды мен. Солай-солай, аманды құлайға, қай-қайдағы түседі құрылғойға. Мұна жатқан, жетім көлі мұна аққуды, өз құрылғайды.
құлайдым да, ақылдым, арманадым. Қалғымен жұр үн-түнсіз таңданады, қыбыр-сыбыр артынан жалғанады. Бірде ана, көкке жайды, ала қанын. Мінекей, қазір құтам таңа тазаймен. О, қасиет! Қасиет, қасиеттер шықпетті. О, қасиет! Қасиет! Сол кеткенен мол кеттім, оралмадым. Жердан саймын, жалғыз-ақ сол арманым. Қиын екен қимасын екі бірдей. Көз алдында ғайып боп жоғалғаным. Орында кен жетім көл жоғалмапты. Ортаймапты, немесе тұл алмапты.
жүйкеден іздедім дүрсілінен, сен іздедім сезімге ұшыраптан да, минуттардан іздедім сағаттан да. Шеше, сен бақытсын, өлеңім сіздерге Даниясына. Қалмаған, жай түсіп жатқанда да құламадың, тәңірінен мен едім ғой сұрағаның, сондықты жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын, өлмеймін мен өзіңдей асылданмын, таусылып өз-өзіңнен шашылмағын, байырғы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзім кепім саған бірін арнап, шеше деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірімді, аспанға жазам сенің есіміңді. Шелгісімен абай болып табынсам бір кісіге, абай болып түңілем бір кісіден. Мұқағали сөзіне жазылған «Бақыт» деген әнін арайлымның орындауында қабыл алыңыздар. Жолдарын арнады. Сол өлеңдерінің біреуі Абай атамыз туралы, Дала данышпаны. Дала данышпаны өлең жолдарын Иманов Нұрбектің орындауында қабыл алыңыздар. Абай міне жапанда тұрғанымен, ата сөзі тербеткен бесігімді, ата сөзі бұл өмірде өлең. Бұл емес Абай жалғыз сахараның, мен емес солай деген аталарым, сол ұранды ұрпаққа алып барамын, мен қазақ. Абай болып атанамын, бұлық дала, дала толған көл көсі жүр, дала қобыз тұтпайды пернесін кір, тірі Абайды дала деген күйсандық бұл қазаққа. Абай десе құлағы елеңдеген, жылдар, жылдар қаншама алыстадың, уақыт осты, бірақ сен қалыспадың. Армысын, арысын, данышпаны. Ақылың кембеді, неге ғашықпын, шын ғашықпын туадамға,
Мен болмасам болама сол аман ба? О, тәңірім, неткен жан едің? Жүрегім неткен мәлді, қолдан ба? Шын ғашықпын, несіне оны жасыралам? Әрбір алты ойғаның бір талшашым алам. Сырымды айтып, ән арқылы өзіңе, сөйтім сәулем, құлақ салшы сөзіме, кездескенде күлімдеші сен маған кім қызықпасын өлдір қара көзіңе. Жаным, сен ешбір жаға қимаймын, сені көрсем, бұл әлемге сыймаймын, бір сен үшін осы әнді арнаймын, бір сен үшін дала гүлін жинаймын, бірақ бұл өмірді қыстар деймін көп екен. Женедегі құнымдай. Қадалып жарып кеңеге, арманым сені бір көрсем, сұрттағы байымыз некеде, тұрғанын әсте бүлмеші. Қызғарым аяз төккенде, терезе кеткен қыраулап, арыда берем өткенде, терезен қана шүкір алып. Бұл қырау аты кірпізей, келетін әкем жұлыстан, тазыдан қашқан түркізей, ініме мен де жұлыстан. Махаббат өткен байқалмай, бұл шақта бәрі ұмытылған, сүйемдеп саған айталмай, сезіліп жүрген сыртыңнан. Махаббат болғанмен де, жиі барғанма олар қонған бөлге, ал қазір қонған жүрек қорғанды, жаным мен сүйем жанарым мен. Сағыныш ба, қалай оны таусыламын, сағынамын, шашағанмын, ағыра шашағанмын, шашағанмын. Сүйгенім бе, сүйгенім өмірде емес, ұйықтасам түнде түсім көңілдер. Yeah.
студенттер, біз Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогика университеті 4-ші курс студенті Айзбекова Жайсара. Сіздерге Мұқағали Мақатаевтың «Несіне өмір сүргенсің» деген өлең шумақтарын оқуға рұқсат етіңіздер. Сұраушының сүйген асын кім берер? Барға арза, жоққа сабыр күн көрер. Өкінемін, өшігемін несіне, тірі жүрсем, маған кезек бір келер. Осылай деп, ойламаған басында, мәз болыппын біреу шашқан шашуға. Қашан көрем, көрмегенді жасымда, өмір деген осы екен ау расында. Тіршілікте, не жетеді көргенге, тек өмірім өтпес екен шерменде. Не жылы бар, бақыт мені көргенде, кетеді үркіп, енді жете бергенде. Түсінбеймін, не пәлемнің барлығын, қайран басым, қаңғыдың ау қаңғыдың. Менің де бір бұлар шағым болды ғой, қайда кетіп, барасың сен тағдырым. Сұраушының сүйген асын кім берсін, барғарса жоққа сабыр күн көрсін. Ей бауырым, өз дәрежең болмаса, бұл жалғанда несіне өмір сүргенсің. Рахмет. Армысыздар, мен де Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогика университетінің студентімін. Яғни менің сіздерге арнап оқып беретін шығармалық өлең ол Мұқағалидың «Шыда». Шыда, шыда, шыдай төз, шыдаталы, шыдамдыны бұл өмір ұнатады. Үміттің құлан ие құлатамы, әйтеуір бір атады, бір атады. Өкінбе, өкпелеме, бүгініңе, өмір-өмір болмайды түңілуге, қайта тұрып қасың бар жүгіруге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге, білемін жаныңның ауырғанын, шыдадың ғой шыдай түс дамылдағын, йоктардың тәсілін қабылдағын, басқасына басырып табынбағын. Шыда, шыда, шыдай түс тағы шыда, тау құлатқан тасқынның ағысына, кір жуытпай кіршіксіз намысыңа, қары суға болады алысуға. Рахмет. Армысыздар, құрметті, бүгінгі кешке жиналған студенттер мен білімгерлер мен ұстаздар, мен өсімдік шаруашылығы факультетінің өсімдік қорғау және карантин мамандығы бойынша 1-ші курс білімгерімін. Әшірбек ханыңке есімім. Мұқағали Мақатаев, оңай сөз ғой отанды сүйем деген. Оңай сөз ғой отанды сүйем деген, не тындырдың басымды емменен. Оңай сөз ғой, құрбыма оңай сөз ғой, отан үшін өлем күйім деген. Өлім деген ерліктің қорегіме, өлмей-ақ қой бос сөздің керегіне. Егер отан сыңсыған орман болса, жапырақ боп жармасқын терегіне. Самалы бол отанның салқындаған, сандуғаш бол сайратсын алтын далан. Сенсері бол отанның қынабында, серткеш таса, селт етпе жалтылдаған. Білесің ғой тілімнің білінбесін, сен мені өз тіліңе, өз сен мені үніңе қос тіліңе тұт, үнім үшіп үшкірді тілінбесін. Сен менің мұна алып басымдасың, білесің ешкімдіңі басымдасың, сен мені өз басыңмен бірге құрға, біреулер зұлымдығынасын асырмасын. Сен мені мұйымдасың, білесің мұйым жатқа бұйырмасын, мұйымның бір жеріне жасыр мені, қиылсын, өмір солай қиылғасын. Рахмет. Қонақ болып келіп отырмыз. Қазақ халқында жақсы сөз бар. Ғалымның хат өлсе, ат өлсе де хат өлмейді деген. Мінекей Мұқағали ағамызда, өзі арамызда жоқ болса да, артында үлкен мұрасын бізге қалдырып кетті. Мұқағали, ол өлгенмен оның артындағы үлкен ісі еш уақытта өлмейді. Мұқағалиді біз жырлаймыз, келешек жастар жырлайды, Мұқағалиді ғасыр жырлайды. Және де осындай үлкен ауқымды шараны ұйымдастырып отырған инженерлік факультеттің ұжымына көп алғысым келеді. Таяң шақтары өткелдері, адамның аққан қаны төккендері, мұратқа жетпегені жеткендері, жанымды жеп жүр менің көптен бері. Атсу аңдысумен таласудың, табысу санасумен жарасудың, мінезін мынау адам баласының
білсем деп құпиясын ала сұрдым. Алдында алуан-алуан мінездердің, амалсыздан келедау мүм өзгергің, әркім өзін балайды данышпанға, бір-бір құдай санайды бір өздерін. Білмейді кем, қолымнан келмейді екен, жоқты аңсап, жоқ сусынға шөлдейді екен. Қой енді тыйылайын, бұғынайын, ойымды орасанға бөлмей бөтен. Жасырмай ойымды айттым талай-талай, қайтейін кетті бәрі қарайламай, айтарым ашып айтқан абайламай, Дариғай, Махамбеттер абайларай. Сен досын сыйла қымбаттым, досын әсен, досын мен тана қымбатсын. Дос болам десен мендегі доспен достасқын, сендегі доспен дос болсын да тұрмақпын. Достарым көп па, апырау неткен жақсы едің, досым аз менің, досым ау тапшенді. Достарым мен достастыр мені болайын аққым. Достыққа жүрмін құмартып, өлгілі жүрмін өз-өзіме мін артып, жауыздың бар алдында өзір болғанша, досымның бар ауласында өлген мың артық. Орман жер және су ресурстары факультеті. Адамды адам түсінбеу бір ақырет. Адамды адам түсінбеу бір ақырет. Ойлы жас түсініпсің, рахмет, рахмет. Жассың, күшің мол, жаның мол. Ойлы жас өлең менің бар тынысым. Барша оқытушылар мен оқушылар, мен орман жер және су ресурстары. Көрмейсің ғой кереметті мендегі, түсінсенші сарсан болған пендені, түсінсенші ақыл ойым тембеді. Шын ғашықпын сол адамға, мен болмасам, болама соламам ба? О, тәңірім, неткен жан едім, жүрегі неттен бәрдім, қол адамға. Шын ғашықпын, несіне оны жасыралам, әрбір алтын қой бір тал шашымаға. Сырым дайдам, ән арқылы өзіне, сүйдім сөйлеп, құлақ салшы сөзіме, кездескенде күлімдерсен маған кім қызықпасын өтір қара көзіне. Жаным, сен ешбір жанға қимаймын. Сені көрсем, бәлемге сыймаймын. Бір сен үшін оқсанды арнаймын, бір сен үшін дала гүлін жинаймын. Бірақ бұл өмірде қыздар деген көп екен. Көп болғанмен бұрынғысы жоқ екен, ақыл болы көптен болып кешсін, көп кідіріп жауабыңды берсін. Шәміл досым, білесің, бүгін және махаббат қарамады, жанын жаралады. Шын махаббат сол қарамаудан жаралады. Мейлі ол кішірмесін, осылай асқақ болып жүре берсін. Дүниенің ағынында қарасында, мың кетпейсің қабылдап аласында, қарасымен шамаң жоқ таласуға, ей өмір, зымырап арасында. Жер мен көктің желкініп арасында, желігесін түсесін қарасуға, толқындағы өмірім барасың ба, мені таста толқында ағасың ба. Шаң шығармас ізінен қиындаған, барасың ба өмірім қиындаған, сиынмаған, ей өмір сиынмаған, сиындаған, мен сені бермаған. Өзен де жоқ сыймаған арнасына, жылға да жоқ даламен жалғасуға, таста тұрған жаңбырдың тамшысындай, қалай біткен мына көл тау басына, мөлдірейді қарайды қарғашыңға, жалғыздықтан жамандық бар ма сірә? Қанша ғасыр өтті екен қанша заман, қанша ұрпақ кетті екен қанша адам, қанша шырша өсті екен құлар екен, жетім көлге қараудан шаршамаған, жетім көлден су ішкен қанша марал, қанша киік қалды екен сай салада, қанатынан үзіліп ән самала, қанша мақұл кетті екен аңсаған ән, ортаймаған жетім көл толмағанда, болған өмір ұқсайды болмағанға, сызат та жоқ бетінде сызық та жоқ, айдынына аққуы қонбағанда, қызғыштары қиғулап қорғағанда. Жүрегіме жүк артып жүрегімде, қажылдым ба байғұсым білмедім бе, шайпау деп шаршатты кім көрген, оландым ба білмеймін кілдедім бе. Бар ақиқат бір дерттің жүрегімде, дәрігер ау арқалап жүрегім бе, сорлай тыңдай соншама кім едім мен, неге аяғы шатасың үреніңнен. Айтып өлді қайтесің бос қойланып, жүректерді өлімге бастайманып, адастым ба өмір
жастай қалым, ет жүрегім барама бәз қайналым. Пері соққан перідей есі жарым, самұрығымда туайды есіл ағын. Бұл жүректің білмеймін несін алдым, несі жоғым білмеймін несі бар. Қаным қайнап барады, қаным қайнап. Жүрек жасқайын, жанымды айыр бастайын, сен адам бола бастасан, мен қайын бола бастайын. Кездесің бе жасқайын, көрінер мүмкін күн керсі. Өміріңді маған бір берші, дүрбелең мына дүниені. Адам көзімен бір көрші, қайын болып мен де бағайын, орманнан орным табайын. Беймәлім маған өмірге, адам көзімен қарайын. Сен дағы жерден нәр алдың, мен дағы жерден нәр алдың. Біреуден сен де жан алдың, біреуден мен де жан алдың. Тілім жоқ жанды қайғыден айыр. Басы тұмшалап қойдым, несіне сонша қаусырып. Шандудан бөліп қалған ба шараң таусылып. Аяқ пен қолын батамай бос қойым амазды кішкентай адам. Көрсетіп жатыр қарсылық. Қарашы мынау абыржып жатқан пішінге, ызар мен ашу қайнайды келіп ішінде. Жетпей ме солда қойды ғой мені арқанда, мамасы болса қызыма құрсау түсірме. Көкемді болса аяқ пен қолын матама, көтеріп жүрем көтеріп өтем жотама. Басымды деген бармақтай сен менің сәбем, білдіре қоймас бостандық беші отама. Инженерлік факультеті бірінші курсте. Шыда, шыда, шыдай түс, шыда тағы. Шыдамдыны мына өмір ұнатады. Үміттің құлай ек құлатаңы, әйтеуір бір атады, бір атады. Өкінбе, өкпелеме бүгініңе, өмір, өмір болмайды түңілуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып хақың бар жүгіруге. Түсінем жаныңның ауырғанын, шыдадым ғой, шыдайты шыдамылдағын. Иоптардың тәсілін қабылдағын, басқасына бастырып табынбағын. Шыда, шыда, шыдайты тағы шыда. Тауқылатқан тасқынның ағысына күтіп күрін ақтарып, өлшет бердің бар салмағын өмірдің. Сансыз адам бас сұқты ғой өзіңе, сансыз адам зер салдайтқан сөзіңе. Өлшет қойған өміріңді сарп етіп, Мұқағали түстің өлең ізіне. Сан жырымды оқыдым маржандалған, сізге ұқсап өсуді армандаған. Жүрегімен күлегіп жылу бергем, Мұқағали, мен сізге жырдарнағам. Жан сырымды ақтардың қалам тілімен, шабыт келсе жаздың өлең түнімен. Қалай өмір сүресің, ол өзіңдің өлесің. Ақылымды тыңда, мені тыңдама, тілегім бар бір ғана. Шығып алда арманыңның шыңына, сосын мейлі ұшып өлесір ғана. Болса ақылың білімін аны жалғанда, жолай көрме арманы жоқ жандарға. Арманда ұлым арманда, арманда ұлым ақтық демін қалғанда. Бүкіл өмір, бүкіл дүние бар жалған, жадыңда ұста жаратылған арманнан. Арманда ұлым қия деме, өр деме, шығып алда арманыңның шыңына, қиыра мейлі, күйре мейлі дөңгіле. Түйір жерге түскен тамшың едім, Мұқағали жоғалса қайтер дейсің, артында қалсын жерім, қалсын ел. Мен де бір жүріп кеткен соғымдаймын, қалдыр деп саған сірә жанбаймын. Мәңгілік мекеніме жету үшін күнде қаншама рет адамдаймын. Кім білсін қаншама ел шырқарымды, кім білсін қай күні сен қырқарымды. Мұқағали жоғалса қайтер дейсің, жоғалтпасам болғаны ұрпағымды. Thank you.
кешкеніңіз. Сіз бірінші орында осы әдірсайыстағы, екінші және үшінші орында құшыр бойда. Та үшінші орында кім еді? Жаратылыстану пәндер және ақпарат технологиялары кафедрасы мен инженерлік факультетінің нешінші? Бірінші курс студенттері ұйымдастыруымен өткен Қазағы барды Мұқағали өлмек емес атты кешке белсенді қатысқан үшін үшінші орын иегері Аязбаева Жазираны марапаттаймыз. Осындай тексте екінші орын иегері Асанов Асқар біздің қонағым дейді. Бүгінгі кешіміздің жеңімпазы барлығымыздың көңілімізден шыққан бүгінгі Мұқағалидың өлеңін оқыған біздің азаматшамыз бірінші орын иегері Ақдидар Кенжалиева. Әзір қазындар алқасы жаңа ақылдасып кештік, үшінші орынды екі адамға берсек деп, осы жерде жаңа өзінің өлендерін, Мұқағалидың өлендерін өте мәнерлеп жақсы оқыды. Екі рет оқыды о азатым азаматымыз, Жанболат деген азамат. Қадірменді көрермендер, өлді деуге айтуға бола ма, айтыңдаршы, өлді деуге айтуға бола ма, егер өлместігін артында сөз қалдырған деп бекер айтпаған, мінекей Мұқағали ағамыз барда, Мұқағали ағамыздың жырлары барда, ол ешқашанда біздің есімізден кетпейді. Соның не жалғастырушы, ізін жалғастырушы қарындастарымыз да өсіп келе жатыр, өздерінің ақын жанды ой-пікірлерін білдіріп, өздерінің өлең шумақтарын осы Мұқағали ағамызға арнап жатқан қыздарымыз бар. Соның ішінде ерекше көзге түскен жаңа өзінің жырын арнаған қарындасымыз Марфуға алғысымызды айта отырып, мына кішкентай ғана сыйлығымызды осы Марфуға қарындасымызға табыстасақ деп. Келесі кезекті бүгінгі кешіміздің кереметтей ажарын ашқан, өзі де сондай әдемі кереметіне қарындасымыз тұр екен, ақ көйлекті Сабина қыз. Және барлық қатысушыларға мыңда бір алғысымызды айта отырып, қандай кішкентай сыйлықтарымызды тарту етуге рұқсат етіңіздер. Thank you.
көрмене, ол әр адамның өз жүрегіне мәңгі сақталады. Бүгінгі кешке келіп отқан барша қауымға, бүгінгі кешке ат салысқандарымыз үшін мыңда бір алғысымызды білдіреміз. Сіздердің адамыңызда инженер факультетінің бірінші курс студенттері. Шынымен, өзім жаңа айттым ғой, туған жер, топырағы сол жерден шыққандықтан, енді Мұқағалидың аруағының алдында бұндай бір іс-шара ұйымдастырмасам болмас деген естеріңізде болса, осы факультетте Мұқағалидың 80 жылдығында біздің кафедраның жаңағы біздің әріптесіміз кеш өткізген. Сонда мен өте жерге қараған болатын, өйткені мен сол жерде туып өсіп тұрып, неге маған осында кеш өткізбеске деген ой сол кезде келген болатын. Ол ойымды міне өздеріңіздің алдарыңызда қазір өнер көрсеткен инженерлік факультеттің бірінші курс студенттері, яғни менің ойымды ары қарай жеткізуге көмектескен осы студенттеріме біріншіден алғыс айтуға рұқсат етіңіздер. Қонағымыз деп студенттер өз жаңағы инициативасымен барлық факультеттердің декандарын шақырып еді. Өкінішке орай ол біздің жаңағы неміз орындалмады, бірақ мына жастар комитетінен келіп отырған, агрофактан келіп отыр, рахмет сіздерге. Әкермесе сізге рахмет. Исай Жанш, мен көріп отырсыз, өзіңіздің студенттеріңіздің қаншалықты дәрежеде осындай өнерлі және Мұқағалидай ағиға ақынымыздың өлеңдерін соншалықты тебірене орындайтынына көз жеткізді деп ойлаймын. Сондықтан келесі сөзді факультетіміздің деканы Исай Бек Жанашевичқа беремін. Студенттер, құрметті қонақтар, мынау факультетіміздің студенттері мынандай кеш ұйымдастырып отырғаны менің жүрегімді біріншіден тебірентеді. Жаңағы жалынды жастар сияқты, ортамыздан шығып жатқан ақындар сияқты, менің де өзімнің бұл кешке дайындалып келген нәрсем бар еді. Енді кеш жабылды дегеннен кейін оны сіздердің уақыттарыңызды алмай ақ қояйын. Біздің осы жерде отырған бәрің қазақтың баласысыңдар. Біздің қазақтың небір мына Мұқағали аталарыңыздай тұлғалары бар. Мен сіздерге айтайын дегенім, қазақ бұл туғанына осы қазақтың қарашаңырағы аграрлық университеттің студенті болғандарыңа қуана мақтана жүрулерім керек. Бұл жерде талай адам дәріс алды, бұл жерде талай адам оқыды. Мынау өздеріңіз білесіздер, бірінші курспенен күнде кездесіп жатқанымыз жоқ. Сондықтан мен өзімнің бір екі ауыз тілегімді айтайын, көп болса бір екі минут уақыттарыңызды алып шығармын. Қазақтың жері кең, қазақтың жеріне Европаның жартысын сыйғызуға болады. Сол жерлерді ертең өскен кезде аралап көрсеңіздер, әр жердің өзінің жетістігі бар, әр жердің өзінің батыры бар, әр жердің өзінің ақыны бар. Соны біле білсеңдер, өмірлерінде ешқандай қиындық болмайды деп ойлаймын. Соның бірі мынау Мұқағали аталарыңыз. Бүгін көп нәрсесін өздеріңіз естіңіздер, көп сөздерін құлаққа енетін жақсы сөздерін естіңіздер. Осы өздеріңіздің өмірлеріңізге азық болсын. Ал енді мынау қолдарына шоқ ұстап тұрған студенттер, мынау сіздердің талаптарыңыз оң болсын деймін, болашақтарыңыз жақсы болсын. Мен өмірде осы өмір бойым жастарменен келе жатыр. Әдеттегіде бірінші курста сахнаға ұялып қысылып шыққан балдар ертең төртінші соңғы курсқа келген кезде сахнаға шықпай кеткісі келмейді. Себебі өмір соған үйретеді. Бәрінде сондай жағдайға жетіндер, әрқашанда жолдарың
алдарын ашып болсын бақытты болында. Рахмет, Есен Хамыш. Енді, құрметті оқушылар, ой, студенттер, кешіріңіздер уже. Мен қазір біріншіден жаңа айттым, менің ойымды іске асырған осы идеяны айтуын айттым. Арғалтай соны менің жобамды арғырай іске асырған осы студенттеріме тағы да бір еді алғысымды айта отырып. Мен өз атымнан кішігірім сыйлығым бар еді, соны табыс етуге рұқсат етіңіздер. Ақылар ұйықтағанданы қойып жатырмаз, немесе өздерінің өлеңдерін оқып, Мұқағалидің өлеңдерін оқып ортаға шықпаса да, мына жаңа закулисы дейді ғой, сахнаның менің арт жағымда тұрып, реттеп тұрған осы сценарийдің барлығына менің оң қолым болып көмектескен Айдананы ортаға шақырғым келеді. Айдана, саған көп рахмет. Мына менің ойымды ары қарай іске асырып, жаңағы жұмыс істеуге, өзі өлең оқып, ешнәрсе жасамаса да, түнгі сағат 12-ге дейін болса да, қай кезге дейін болса да, менімен бірге жүрді. Сондықтан үлкен алғысымды айтамын, және менен мынандай сыйлық осы кештен, мынандай сыйлықты саған тапсыруға рұқсат етемін. Одан кейін енді осы жаңағы біздің кешімізді ең қалай жүреді екен деп, ел сынап, барлық неден өтіп тұрған мына айым қызыме, Мейрамбегұлыма, студентіме, ініме, сіңліме үлкен алғысымды айтамын, сіздердің көңілдеріңізден шықты ғой деймін. Қалай ма? Қалай болса, рахмет айтам осы екеуіне. Әрқашанда жаңағы Мұқағали атамыздың жолын беріп, сондай өлең жазбасаңыздар да сол кісілердің өлеңдерін жатқа айтып, елге бір рух беретіндей туған жердің, туған елдің мына университетіміздің атын әр уақытта шығарып жүреді деп сіздерге мына сыйлық, яғни кітабымды сыйлыққа тапсыруға рұқсат. Енді бұл жерде енді негізінен барлығында атап өтуге болатын еді, ешқайсысында көңілі қалмайтын шығар деп ойлаймын, бірақ енді мен негізінен жатақхананың ұл қыздарын шақырып алып түнде жұмыс істеп сөйткендіктен негізгі біздің жаңағы Жанна, Мадина, кешір, Мадинаны ортаға шақырайын, өйткені бұл енді бір жағы өкініш бір жағы не болса да айтайын. Енді бұл кісілер Мадина жатақханада тұрмайды екен өкінішке орай, бірақ біз жансаямен кімнің арқасында, Венераның арқасында ошаққа шақырып алып жұмыс істеуге тура келді. Сондықтан мен Мадинаны шақырып отырған себебім біздің қазіргі менің сыйлығымды жатақханаға апарып, сіздердің ойларыңызды дамытып, яғни математиканы одан да жоғары біле берсін дегенмен, шахматпен мынандай сыйлықты бұл енді барлық бірінші курстардың атына деп берейін, сіздер ренжімеңіздер. Бұл жатақханаға менің сыйым. Жақсы, рахмет. Енді жаңағы ойларыңызды білдіремін деп, жаңағы рахметті айтамын деп жатқандарыңыз болса, шынымен мына кештен әсер алғандарыңыз болса, сөйлеймін десеңіздер ертеңізде. Бүгінгі біздің ұсынып отырған кешіміз міне осындай. Сіздерге үлкен рахмет, сіздердің келгендеріңізге рахмет, қолжас барлықтарыңызға сәт сапар тілеймін, ақ жол болсын ар уақытта. Рахмет. Май өздеріңіздің іргентелеріңізді өстіп сахнаға шығып, жаңа Исабек жанаш айтып кетті, бірінші курста өстіп сахнадан қысылатын адамдар төртінші курста, міне қазір біздің кейпімізде біріміз бар, соларды еске алу кештері осылай жиі өткізіп тұрса, біріншіден сіздерге ұйымдастырушылар көптен көп жастар әкімшілігінің атынан, және инженер факультетінің бірінші курс студенттеріне де, басқа алты факультеттің алдында өздерінің жаңа айтып кеттік қой, біз инженерлік факультет ЛГР-ді әрқашанда алдыда жүреді деп, мына осы соның бір, оны университет көлемінде де өткізуге болады. Соған және сондайға тұрады деп ойлаймын. Сондықтан да осы ұйымдастырылған мына бірінші жетекші отырған Ләззат Әлдібаева тектің арқасы деп ойлаймын. Және осы студенттерді өзіне мына бірінші емес, мына үшінші осы айдың ішінде уже үшінші рет болып отырған шара. Сондықтан да ол еңбектің жемісіне жете бер. Мына осы студенттерге көп рахмет, осы атсалысып отырған. Біз айттық қой сіздерге, сіздер осындай өздеріңіз атсалыссаңыздар, өздеріңіз талпынсаңыздар, сіздерге бүкіл жағдай жасалады деп.